Тұрмыстық техникаларымыздың құнын енді кім өтейді? Қарағанды облысы Қушоқы елді мекенінің тұрғындары осылай деп ашуға булығып отыр. Себебі ескірген электр сымдары мөлшерден тыс берілетін қуат көзі ауылдағы техника біткенді жарамсыз күйге түсірген. Жергілікті әкімшілік жарық жүйесі біздің игілігімізде емес деп мәселені жылы жапса, Қарағанды жарық өкілдерінің жауабы да дәл сондай. Мәселенің мән-жайын Айман Сағатай біліп келді. Вот, пожалуйста, машинка с декабря месяца, на гарантии, как я уже говорила. Вот я ее включаю. Вот, пожалуйста, ни звука. 4,5 мың тұрғыны бар Қушоқы елді мекен тұрғындарының дені зейнеткерлер. Үй жағдайы жақсарту үшін техникалардың барлығын несиеге алған. Мәселен, Аманкүл Мұратханның тоңазытқышы 460 мың тенге тұрады. Енді ол істен шыққан техникаға айына 25 мың тенгеден әлі 2 жыл уақыт төлеуі тиіс. Трансформатор жанып кетті бүгінгі күнде, телевидением жанып кетті, отау түбім жанып кетті. Қазіргі кезде оның бәрі жаңағы кредит қалынған, 3 ай ғана кредитін төледім. И көрші маңайдағылардың барлықтарына қалады, енді телевизиялар жанып кетті. Осы электроэнергиялары біздің көшеде құрау, жалғау. И жаздың күндері балалар ойнап жүрген кезде, жаңбыр болса, жел болса, жерде құлап жатады. Алмагүл сынды тұрмыстық техникасынан айрылған тұрғындар шығындарын жарыққа жауаптылар өтеп берсін деп отыр. Ең бірінші кезекте электр сымдарын оңдасын дейді. Әйтпесе жағдай қайталана беретіні анық. Постоянно қорқынышта үрейде отырамыз. Көшеде ағаштар өскен, сымдарға ілініп тұрады. Сымдар постоянно замыкание болады. Соны айырбастауды требует етеміз енді. Жылдар бойы жөндеу көрбеген жарық жүйесінің 80%-ның тозығы жеткен. Ал Қарағанды жарық компаниясы бұл жұмыстарды жүргізе алмайтынын жеткізді. Себебі ауылдың электр сымдары әлі күнге дейін әкімшіліктің иелігінде екен. Ал ондағы атқамінерлер болса, компанияның құзырына беру үшін құжаттарды реттеп жатқан мәліметті. Құшоқы кенті әкімі аппараты мемлекеттік әкімшілігінің балансында. Бұл нысандар Құшоқы кенті әкімі аппаратының тенгеріміне Қазақмыс корпорациясынан 80%-ға дейін тозығы жеткен жағдайда қабылданған және қайта құруды қажет етеді. Осы уақытта барлық нысандарды Қарағанды жарық жеке шаруашылығы серіктестігіне тегін беру жұмыстары жүргізілуде. Жылдар бойы сағыша созылған бұл құжаттың биыл рәсімделетіне жұрт сенгісі жоқ. Ендігі уайымы аз қаражатқа алынбаған техникалардың өтелуі. Алайда бұл мәселенің шешілімі тек соттасу арқылы жүзеге асатын анық. Сондықтан тұрғындарға жаңа тауардың түбіртегімен құжаттарын алып сотқа барудан басқа амал жоқ. Айма Сағатай, Дмитрий Обырок, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.